Сәлеметсіздер ме баршаңызға, менің арнама қош келіңіздер. Бүгінгі видеода ашаршылық жылдары туралы айтатын боламын. Сол кезде адам етін жеушілер болған. Ашаршылық туралы сол кездегі баспасөз не жазды? 20-шы ғасырдың басында Қазақстан Кеңес одағына кіру нәтижесінде екі ірі ашаршылықты бастан өткізді. Біріншісі 1921-1922 жылдар. Екіншісі 1931-1933 жылдар аралығында. Екі ашаршылық салдарынан халықтың едәуір бөлігі қырылады. Қаза болғандардың нақты санын есептеу мүмкін емес. Бірақ түрлі есептеулер бойынша халқымыз 2-4 миллион адамнан айырылды. 1921-1922 жылдары болған ашаршылық туралы Қазақстанның 5 жылы деген кітапшада қысқаша айтылып кеткен. 1921-1922 жылдың қысы көшпелі қазақ үшін бір ауыр заман болды. Шаруашылық он бастай күйзелді. Көп жерлерде бұрынғы малдарын 3-тен 1-і, 4-тен 1-і ғана қалды. 1921-1922 жылдың қысында ашаршылықтың күшейгені сондай адам етін жеушілер болды. Азап шеккенін көргісі келмей шешелері ашыққан балаларын өз қолдарымен өлтірген реттер де болған. КСРО-да аштық, ашаршылық Қазақстанда ғана емес, Украинада да, Ресейде де, басқа да жерлерде болған. Алайда Қазақстан бұдан ең үлкен зардап шеккен өлке болды. Өлген адамдардың жалпы халық санына шаққандағы үлесі ең жоғары болды. Өз елінде үлесі бойынша екінші ұлтқа айналды. Ғасырға жуық уақыт өтсе де, жазылмаған ұлттық травма пайда болды. Бұл ұлт қасіретін ұмытпай, оны барынша жиі айту, жарамызды емдеу өз қолымызда.